Абай Құнанбаев. Ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба. Ойнап босқа күлуге бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің, өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұспаның білсеңіз: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз, ондай болма қайдан деп айтпа. Ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз.